өзіне қарсы келген ғалымдардың барлығын басын жауып тастаған ғой. Сөзге келмей. Адамдарды былайша айтқан кезде тауық өлтіргенде өлтіріп тастаған кез болған ғой. Сол кезде барып уағыз айту деген қалай болады енді? Өлтіруге бұйрық берген адамды өлтіріп, одан кейін мынау адамды 43 жыл өмір сүргізді дейді ғой. Бір адамдар айтады ғой, ай осы кетіп қалады, осы жақында кетіп қалады деп жүреді ғой. Ал қазір біздің тұрғандай болып тұрады. Что-то мынау алдап кететін сияқты деп тұрасың ғой мысалы. Бисмилля, альхамдулиллях, вассалату вассаламу аля расулиллях. Робби шрах ли содри ва йассир ли амри ва халул уқдата мин лисани яфқаху қаули. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Өткен жолы мынандай бір сөздермен бітіп еді ғой. Намаз оқыған кезіңде ең соңғы намазымды оқып жатқандай сезімде болып оқы деді ғой. Сосын соған байланысты біраз мысалдар келтірді. Ғалымдардың өмірлерінде қандай болған. Мысалы, оларға ертең өлесің десе, немесе сені өлім періштесі кеп тұр десе, олар ешқандай не болмайды деді. Өзгеріс болмайды. Олар онсыз да тура солай құлшылық қылатын еді. Одан кейін тағдыр мәселесіне бүкіл нәрсе Алладан, жақсылықты, жамандықты Алладан деген нәрсеге сенбейінше мына иманның ләззаты кемейді деді. Бәрібір нәрсені уайымдап жүресің. Ал егер де жақсылықты, жамандықты Алладан деген кезде сол нәрсеге сенетін болсаң, ол кезде не болады деді? Жүрегің тынышталып, иман деген нәрсенің ләззатын сезесің дейді. Енді осыған байланысты бірнеше оқиғаларды айтады енді. Адамның басына егер уақыты келмеген болса, бір нәрсе болу керек. Егер оның уақыты келмеген болса, ол ешқашан болмайды. Ал егер де болу керек болатын болса, ол ешқашан кешіккемейді деген мәселеге бірнеше мысалдар береді енді. Бұл Харис аль-Мухасибидің сөзі емес, астында Абдул-Фатта Абу-Ғуда бірнеше мысалдар береді енді. Бірінші Ибн Хаджар деген естігенбіз ғой, Ибн Хаджар рахимахулла, мына имам Бухариге шарх жазған, түсіндірме жазған. Былайша айтқан кезде Құраннан кейінгі кітап имам Бухаридің кітабы болатын болса, сол имам Бухаридің кітабын әдемі қып түсіндіріп берген ол осы Ибн Хаджар болады ғой. Сол Ибн Хаджар енді имам Бухариге жазған шархында емес, Тахзибу Тахзиб деген кітабында мынандай нәрсені айтқан екен. Абдурахман бин Нуайм әл-Бәжәли деген ғалым туралы айтады. Ол Куфа қаласының өте құлшылыққа берілген адамдарынан еді дейді. Қараңыз, Абдурахман деген ғалымды өмірін айтып берейін деп отыр. Бір күні оны Хаджаж деген естігесіздер ме? Хаджаж. Хаджаж деген бір залым патша болған. Кәдімгі бұл сахабалардың ең соңғылары көрген ғой бұл. Ана Хаджаждың зұлымдығында. Былайша табиіндердің заманында өмір сүреді. Мұсылман болады, бірақ мұсылман болғанымен де өте залым патша болады ғой. Бір қалалардың әкімі де енді, бірақ өте залым. Сол залым патшаға барып, Джамаджим күнінде уағыз айтты дейді ғой. Мына Абдурахман бин Аби Нуайм әл-Бәжәлиін аттарын еске сақтамайтын шығарсыздар. Просто оқиғаны бүйтіп түсініп алайық. Абдурахман бин Нуайм Хаджажға барып уағыз айтты дейді. Қай күні? Джамаджим күні дейді. Джамаджим күні қандай күн десе, мына жүмжәма деген мынау бастың скелеті бар ғой, мынау құр сүйегі бар ғой, соған жүмжәма дейді екен скелетке да. Сонда бастардың шабылған күні деп тарихта атпен қалып кеткен ғой, сондай атпен. Яғни Хаджаж өзіне қарсы келген ғалымдардың барлығын басын жауып тастаған ғой, сөзге келмей. Сол жәмәжім күні, яғни бастар шабылып жатқан күні Абдурахман бин Нуайм барып Хаджажға уағыз айтады ғой, сенің мынау істеп жатқаның дұрыс емес дейді. Сол кезде Хаджаж оны ұстайды, фаахадаху хаджаж лияқтулаху, оны өлтіру үшін ұстатады. Сосын қараңғы бөлмеге, зындан ғой енді, қараңғы бөлмеге қамайды, есікті жабады 15 күн дейді. 15 күнге қамап қояды ғой шетқен кезде. Қайта өлтірмеген ғой оны. 15 күнге қамайды, ешқандай есік ашылмасын, тамақ берілмесін деген нәрсені бұйрық береді. Сөйтіп 15 күн өткеннен кейін сумма амара бил баби фа футиха, сосын есікті ашыңдар, ананы шығарыңдар да көміп тастаңдар енді деп айтты дейді ғой. Не деп ойлап отыр енді? 15 күнде өліп қалды деп. Сосын есікті ашатын болса фаида хуа қаимун исалли,
Абдурахман бин Нуайм не істеп тұр дейді? Абу Нуайм намаз оқып тұр дейді. Намаз оқып тұр. 15 күн өткен, қараңғы бөлмеде тамақ, су кірмеген. Бірақ 15 күн өткеннен кейін есікті ашып көму үшін есікті ашқан ғой енді. Ашса іште намаз оқып тұр дейді. Сол кезде Хаджаж не деп айтады? Сир хайсу шитта. Қалан жағыңа кетші бар деген екен ғой. Сонда бұл жердегі мәселе, егер адамның басына, егер Алла Тағала ажал деген нәрсені жазбайтын болса, Хаджаждың да шамасы келмейді деген сөз ғой бұған. Әйтпесе Хаджаж соға деген қаншама ғалымдардың басын шапқан, бұл 15 күн осындай зынданда жатып аман қалды дейді. Енді осы Жәмәжім күнін мына табиіндерде Рава Талха бин Мусарриф деген табиін бір адамдардың көшеде күліп тұрғандығын көреді ғой. Сол күліп тұрған адамдардың сыртынан қарап бүйтіп айтқан екен. Мына бишаралар Жәмәжім күнін білмейтін адамдар олар деп айтты дейді ғой. Егер Жәмәжім күнін білетін болса, бұлар бүйтіп көшеде күле алмайтын еді деген. Соншалықты адамдарды былайша айтқан кезде тауық өлтіргенде өлтіріп тастаған кез болған ғой. Сол кезде барып уағыз айту деген қалай болады енді? Сол қырып атқан адамға да. Осы Хаджаж өмірден өткен кезінде біраз адам шүкір айтқан екен ғой. Қуаныштан да құтылдық деп. Бірақ енді Хаджаж бәрібір де ол мұсылман болған негізінде. Мұсылман болған, бірақ өте залым болған да, залым. Бірінші адам, бірінші адамға мысал берді. Абдурахман бин Аби Нуайм өлім сәтінен осылай құтылды дейді. Одан кейін Тарихул Бағдат деген кітап, Хатиб Аль-Бағдадидің кітабы, одан Хилатул Аулия деген кітап бар Абу Нуаймның. Сол жерде мына оқиға келеді дейді. Бұл жерде де адамның аттарын шатастырып аламыз. Былайынан еске сақтайық. Мен бұны бүйтіп айтып бере салайыншы. Бунан әл-Хаммал деген бір адам болады. Яғни Бунан әл-Хаммал деп, Хаммал деген жүк тасушы деп танылып кеткен ғой енді. Сол жүк тасушы адамның оқиғасын Абу Али әр-Рубазари бүйтіп айтып береді ғой. Абу Али әр-Рубазари деген бір кісі Мысырға келдім дейді. Сөйтіп Мысырға келуімнің себебін айтайын сендерге дейді ғой. Мысырға келуімнің себебі ана Бунан әл-Хаммал деген адаммен кездесу үшін келдім дейді ғой. Оның бір оқиғасын естігенде алдында сонда. Сол оқиғасын естігеннен кейін мынау қандай адам деп іздеп келген ғой Мысырға. Сөйтіп ол Бунан әл-Хаммал деген адамды Ибн Тулун деген сол кездің патшасы бір сөзін орындамағандық үшін қазір ана аттарын шатастырмаңыздар. Бұл оқиғаны түсіп алыңыздаршы. Ибн Тулун деген бір патша мына Хаммалды өлтіріп тастаңдар деп бұйрық береді ғой, өйткені бір сөзін орындамады дейді де. Сөйтіп қалай өлтіреміз десе, бір жыртқыш нәрсе сабу дейді, жыртқыш бір арыстанның алдына тастаңдар дейді ғой. Арыстанның алдына тастаған кезде жаала сабу яшумаху вала ядуруху. Келді де арыстан бүйтіп иіскеп, ешқандай зиян бермей кетіп қалды дейді ғой. Сөйтеді да, адамдардың барлығы қасына барып, мынау нәрсені сұрайды. Ана арыстанның алдына сені тастаған кезде, арыстан келіп сені иіскеп жатқан кезде, ішіңде қандай сезім болды дейді ғой. Сол кезде, ғалымдардың арасындағы ихтилафты ойланып жатып дейді ғой. Қандай ихтилаф десе, арыстанның сілекейі нәжіс бет, нәжіс емес бет. Анау иттің сілекейі тетін болса ананы жуу керек қой. Сол арыстан ғалымдар не деп еді? Арыстанға тисе ананы жуу керек пе, дейді, таза мет деп ойланып жаттым деген ғой. Сізде ол арыстанды мүлдем ойлап жатқан жоқ та, анау бағана жеп қояды ғой деп. Ол сілекейі деп іскен кезде тиіп кетті ғой енді. Содан ең қазір намазға тұратын кезде ана жер жуайын ба, жумайын ба деп ойлап жаттым дейді ғой. Бұл жерде Алла Тағала біреуге өлім жазбайынша оған өлім келмейді деген сөз ғой. Мынандай нәрсе бар. Ниамал харис әл-әжәл. Ажал не деген керемет қорғаушы деген сөз бар ғой араб тілінде. Ажал қандай керемет қорғаушы? Бұл не деген сөз? Ажалың келмейінше ешқашан өлмейсің деген сөз ғой. Өйткені ажалдың өзі қорғаушы. Біз мына ажал келіп қапты деген кез бір қорқыныш нәрсе болады, бірақ ажал кейбір адамдарды сөйтіп құтқарады дейді. Өйткені енді бұл жерде мынандай нәрсе шықпайды. Арсаның алдына кірсек қазір, ажал келмесе, бізді құтқарама деген нәрсе болса, қалай болады енді? Кіруімізге бола ма?
арыстан тұрған тордың ішіне бізге кіруге бола ма? Кіріп кететін болса, ол жеп қоятын болса, біз айта аламыз ба, ол ана сонда ана не ол Алла құтқармады ма не ананы деп. Ол жердегі мәселе адамда ақыл деген нәрсе бар, өзі кірмейді. Бірақ егер де біреу лақтыратын болса оны, егер ажал кемегін болса, Алла оны құтқарады. Бұл жердегі ол өзінің ақымақтығымен не қылады? Кіреді. Өз-өзін үйтіп тастауға болмайды. Бұл жердегі соқыр тәуекел деген нәрсені насихаттап отқан жоқпыз бұл жерде. Алла өлім жазбайтын болса, ешкім өлтіре алмайды деп, бана арыстан тұрған тора кіріп кететін болса, не болады? Ана бір өткенде сіздерге осы жерде айттық па? Бір адам Алла жазбайынша еш нәрсе болмайды деп айтып жүреді екен да. Сол кезде оған бүйтіп айтады дейді ғой. Олай болса, мына жардан өзің лақтырып көрші, сен Алла құтқарама көрек деген ғой. Сол кезде ол адам не дейді? Адам Алланы сынамайды дейді. Алла адамды сынайды дейді. Анау, мені құтқарам екен, құтқармай ма екен деп лақтырып көріп, ол сынап көру ғой Алланы. Бұл жерде адам Алланы сынамайды, Алла адамды сынайды дейді. Сондықтан ертең андай тексеріп көрейік. Құтқарам екен, құтқармай ма екен деген нәрсе болмайды. Енді осы Ибн Тулун бағанағы өлтіруге бұйрық берген адам бар ғой. Арыстаннан анау Банан әл-Хаммал аман қалды. Ал сол арыстанның алдына тастаңдар деген бұйрық берген Ибн Тулун бар ғой. Сол өмірден өтті дейді. Ал одан кейін бағанағы өлу керек болған адам 43 жыл өмір сүрді дейді ғой. Сонда қараңыздар. Негізінде егер де біздің ақылымызға салатын болсақ, мынау өлтіруге бұйрық берді, мынау өлу керек мысалы. Бірақ Алла Тағала бұны сақтады да, өлу керек болған адам сақтады да, өлтіруге бұйрық берген адамды өлтіріп, одан кейін мынау адамды 43 жыл өмір сүргізді дейді ғой. Бұндай жағдайда болады, мысалы, мен үнемі айтып жүремін да, мысалы, бір адамдар айтады ғой, әй, осы кетіп қалады ғой, осы жақында кетіп қалады ғой деп жүреді ғой. Сол кетіп қалады ғой деген адам, сол кетіп қалады ғой деп айтқан адамдардың жаназасына қатса дертең. Өйткені ешкім білмейді, анау кетіп қалады ғой деп жүрген адамды Алла Тағала өмірін сақтап қоя салады. Ал оны ешкім ойламаған адам бір күн кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан мына жерде Ибн Тулунның өлімі осы нәрсеге мысал болады. Өзі біреуді өлтіруге бұйрық берді, бірақ өзінің ажал келгенін өз өлгеннен кейін ана өлу керек болған адам 43 жыл өмір сүрген ғой. Одан кейін тағы бір мысал береді мына жерде. Мынау 4 масхаб бар өзі. Соның 5-ші масхаб мына Захири деген бір масхаб бар да. Яғни Захири деген бір үкімнің сыртына қарап, бір сөздің сыртына қарап үкім беретін бір масхаб болған. Бірақ олар енді қабылданып дұрыс масхаб ретінде қабылданбаған, бірақ сондай масхаб болған. Соның құрушысы Ибн Хазм. Ибн Хазмның әкесі бір патшаның вәзірі еді. Бұны ар жақтан алып келіп отырды енді. Сол вәзірі не бір күні жиналыс болып жатқан кезде қарсаңыз, тағы да бір адамның өмірден құтқарылуы да бұл жерде. Сөйтіп ана патша бүкіл жиналыста, бүкіл адамдарға жиналыс болып жатқан кезде жиналысқа бір мынандай бір қағаз келеді ғой, хат. Ашып оқса сол патшаға мынандай хат жазыпты бір әйел кісі. Менің баламды қашан босатасыңдар? Қанша жылдан бері сендердің түрмелеріңде жазықсыз жатыр дейді ғой. Сөйтіп патша ананың хатын оқиды да, қатты ашуланып кетіп, мынау адамды мен қайта ұмытып кетіп едім. Соны өлтіресеңдерші деп бұйрық берген ғой. Сөйтеді де, бұйрық шығару керек қой. Сол кезде юс лабу деп жазуының орнында ют лақу деп жазып жібереді ғой өзі. Юс лабу деген дарғасылсын деген сөз, ал ют лақу деген сөз босатылсын деген сөз. Сөйтіп бұл юс лабу деп жазам деп тұрады да, ют лақу деп қателесіп жазып жібереді ғой. Сөйтіп енді вәзір бұл бұйрықты алады да, сол бұйрықты орындайтын ана шорта дейді ана әскери адам бар ғой. Соған оқып береді. Мынау адам босатылсын деп оқып берген кезде патша айтады, қайтадан оқышы дейді да, не айтып отырсың дейді. Босатылсын. Босатылсын деген емес, мен қателесіп кеттім, тоқта, мен оны асылсын деп ана. Қараңыз, араб тілінде юсылабу, ютлақу. Сон юсылабу деп жазғанда ютлақу деп жазады да, қайтадан туралап берем деп, дарғасылсын деп жазғанда қайтадан юсылақу деп жазып жібереді ғой. Сөйтіп осылай үш рет болады ғой, үш рет айтады, үшеуінде тұра тұр деп ашуланып, не болып кетті, мен нақып қате жазып жатырмын дейді ғой. Сөйтіп үшінші рет болған кезде айтады, Алла Тағала біреуді құтқарайын деп тұрса,
мен оған үкім айта алмайды екен ғой деп ананы босатып жіберді дейді. Бұл жерде де ажал келмейінше адам ешқашан өлмейді дейді. Одан тағы да бір мысал енді. Бұны Абдул-Фатта Абу Ғудда айтады. Бұл енді бергі жақта болған оқиға. Негізі Абдул-Фатта Абу Ғудданың өзі қай жылы туылған деп айтып едік, естеріңізде болса 1917 жылы туылған. Мына кітаптың авторы емес, осы кітапқа шарх жазған, түсіндірме жазған адам 19-17 жылы туылған. Маған бірінші дүниежүзілік соғысында болған бір жағдайды Османлы әскері бар, Осман халифаты. Соның бір әскері, офицер деп айтады, енді офицері айтып беріп еді дейді. Бірінші дүниежүзілікте мынандай бір жағдай болған екен. Бүкіл адамдар өздері қорғану үшін окоп қаза бастады дейді. Сөйтіп, әркім өзіне ыңғайлап окоп қазып болған кезінде сол ненің әскердің қолбасшысы барлығын тексеріп шыққан ғой, кім қалай қазды. Сөйтіп, бәрін тексеріп шыққан кезде бір жігітті көреді ғой, окопты енді әдемі қып қазбаған екен да ананы. Тимейтіндей қып қазбаған ғой енді. Сөйткенде анау қазған адамға тахауал анху деп айтты дейді, шығы ана жерден. Сөйтті де ва ақама фихи вахидан мин ахбабихи ва азаихи. Сосын өзі жақсы көретін бір туысқанын ана жерге орналастырып қойды дейді. Кімге ұқсап кетті жағдай? Қараңыз, әркім өзіне окоп қазып алған. Енді өзін ыңғайлы жер істеп алған. Енді қолбасшы аралап жүретті, анау жігіттің қазғанын ұнап қалып, ол жерден оны шығарып жіберетті, өзінің жақынын орналастырады ана жерге. Сөйтіп анау қазған жігіт ана жерден шығады, сахитан ашуланып шығады дейді. Үстеді енді бұлар деген сияқты ғой. Сөйтіп ашуланып шығады, сөйтіп кетіп қалады дейді ол жерден. Сосын соғыс басталып кетеді. Сол кезде бір кезде жау жақтан васаббал адуу нирана мудафаатихи өзінің банағы оттарын бана не катапульта ма сондайлармен ата бастады дейді. Сол кезде жаат қадифатын кабиратын фанназалат фи маудиъин лази тахаввала минху сахибуху анау жігіт шыққан окоп бар ғой. Бірінші барып сол жерге түсті да, сол жердегі банағы туысқан кетіп қалды дейді ғой бірінші. Сөйтсе, ана жерде ашуланып шыққан жігіт басқа жаққа барды ғой енді. Аман қалды да, ал анау банағы нәрсе кетіп қалды дейді ғой. Енді осы жерде мынандай бір нәрсе бар да. Адам бір нәрсені жақсы деп ойлап тұрады да, ол соңы жаман болып шығуы мүмкін. Бір нәрсені жаман деп ойлап тұрады, бірақ соңы не болып шығуы мүмкін оның? Жақсы болып шығады. Мен екі жерде айтып қойдым бұны. Мына Темірланский бар ғой. Жайлау жақта біреу Opel-де отырған ғой. Opel-де жолдың шетінде отырған. Отырған кезінде арттан бір машина келгенде соққан ғой. Соққан кезде де Opel-дің жартысын кіргізіп жіберген. Өзінің машинасының жартысын кіргізіп жіберген. Екеуі бір машина болып қалған ғой бұлайша. Opel-дің арты жоқ, ананың алды жоқ. Сөйтсе, анау бір төкейдің қызы екен да, аэропорттан бір подружкасын күтіп алу үшін машинамен кетіп бара жатқан, әкесінің машинасын рұқсатсыз алып кетіп қалған екен да. Сөйтіп тұрған кезде ана әкесін шақырады. Сөйтіп әкесі ГАИ-лерін бәрін қайтарып жібереді да, анау Opel-дің егесін айтады ғой. Осы тілік бітсін, мына машинаны ала сал дейді ғой бұл. Екі жарты машинаны да, Opel-де жарты болып қалған. Ананың машинасы да жарты болып қалған. Енді осын ала сал болды сонымен тірлік бітсін дейді ғой. Сөйтіп ана Opel-дің егесі екі машинаны алды да, Кастапаровқа апарады. Кастапаров айтады ғой, мына Opel-іңді маған бере сал, мынаны істеп беремін дейді ғой. Сөйтіп Opel-ді береді да, машинаны істетіп алады. Сөйтіп Темірланскийде отырып Opel-дегі жігіт иномаркамен болған ғой. Былай қарап тұратын болсаң, бір жаман нәрсе болды да, бірақ арты не болып кетті? Жақсы нәрсе. Енді әлбетте анау қыздың отбасына жаман болды ғой енді. Бірақ анау Opel-дегі жігітке не болды? Жақсы болды. Сол сияқты кейде бұл енді бір түсіндірме үшін ғой енді. Кейбір біз жаман деп ойлап атқан нәрсе не болып шығады? Ең соңында біз үшін хайырлы болып шығады. Сондай болғанына шүкір деп кетуіміз мүмкін. Немесе бір нәрсе болмай жатқан кезде біздің көңіліміз түсіп жатады ғой. Бірақ соның болмағанына шүкір деп айтатын кім болып қалуы мүмкін алдағы уақытта? Алла біледі. Мына жерде де бағанағы жігітті ұнатқан жоқ, ашуланып шықты. Мен қазамын сонда шығарып жібересің бе деп еді. Бірақ ол жерге не түсті бірінші?
Бірінші бомба сол жерге түсті. Сосын ва салима зака, ол жігіт аман қалды да, ва аша иля амади баидатин, ұзақ өмір сүрді дейді ғой. Енді бұл жердегі мәселе сақтану деген нәрсе болу керек па десе, сақтану деген нәрсе болу керек дейді. Тәуекел деген нәрсеге соқыр тәуекелдікке баруға болмайды. Алла құтқарады екен деп өз-өзін кез келген нәрсеге лақтырып жүруге болмайды. Бүйтіп айтады мынандай нәрсе. Муслим бин Ясар деген табиин бүйтіп айтады. Сондай бір амал жаса дейді. Сені тек амалың ғана құтқарады деп ойлап амал жаса дейді ғой. Мен осы амал жасау арқылы құтылам деп амал жаса дейді. Ал сондай Аллаға тәуекел ет дейді. Алланың жазғанынан басқа еш нәрсе болмайды деп тәуекел ет дейді. Сонда амалды да тастама, тәуекелді де тастама дейді ғой. Ана қалай тәуекел етін дегеніңіз не деген? Түйеңді бірінші тұсаула, одан кейін тәуекел ет. Машинаңды бірінші құлта, одан кейін тәуекел ет. Андай нәрсе болмайды. Мен алдында да айттым ғой. Аэропортта бір жігіттер жүйді. Алла қаласа біз ұшамыз деп, не билет жоқ, не паспорт жоқ. Ондай тәуекелдік болмайды. Бірінші барлығын реттейді, одан кейін барып Аллаға тәуекел етеді. Одан кейін мынандай сөздер айтады енді. Уа кун қаилан бил хаққа. Үнемі хақты айтатын адам бол дейді. Қараңыз, ей тура жол іздеуші адам, үнемі хақты айтатын адам бол, амилан бихи және де сол хақпен амал ететін адам бол. Тек қана хақты айтып қойып жүре берме дейді. Қазір көп адамдар хақты айтып жүрін деп ойлайды, бірақ сол хақты енді істеш десең өзі істемейді ғой соны. Ел үшін деп әңгіме қылады да, бірақ ел үшін еш нәрсе істемейді. Тек қана ел үшін жазалады ол. Сол үшін қараңыз, хақты айт дейді, и хақпен амал ет дейді. И хақты мойындай біл дейді ғой. Мысалы анау Facebook-та жазады ғой, хақты жазады ғой. Бірақ соған енді ақиқатты айтатын болсаң, өзі соны қабылдамайды, кейбір ақиқатты өзі қабылдамайды. Сондықтан амал етуші де бол дейді. Язидке Язидке Аллах нұрын ва басиратын. Егер де тура осылай жасайтын болсаң, Алла сенің нұрыңды және басират деген парасат деген сөз бар ғой бізде. Алла сенің парасаттылығыңды арттырады. Уа ля такун мимман ямуру бихи ва яна анху. Сен ақиқатты айтып, өзің одан бет бұратындардан болма дейді. Ол кезде не боласың? Фатабуа би исмихи. Ол кезде күнәға батасың ва татаарада ли мақтилла. Алланың ашуына ұшырайсың дейді. Ақиқатты айтасың, бірақ ақиқатты істемейсің. Қалла Аллаһу азза ва жал, Алла Тағала бүйтіп айтады Құранда дейді. Кабра мақтан айндаллахи ан тақулу ма ла тафъалун. Алланың алдында өте жеркенішті дейді, істемейтін нәрселеріңді айту дейді. Қалла Расулулла саллаллаһу алейхи ва саллям, пайғамбарымыз да мынау сөзді айтады дейді. Мен ваъада ва лам йаттаъид. Кімде-кім вағыз айтып, өзі вағызға амал етпесе, ва зажар ва лам янзажир, адамдарды тоқтатады, бірақ өзі тоқтамайды. وَنَهَا وَلَمْ يَنْتَهِ адамдарға тыйым салады, бірақ өзі тыйымды жасап жүре береді. فَهُ عِنْدَ اللَّهِ مِنَ الْغَائِبِ خَائِبِن ол Алланың алдында құрдымға кетушілерден болады дейді. Сондықтан кейде біз өзіміз ортада бір нәрселерді айтып қойып, өзіміз істеп жүретін болсақ та болмайды. Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Бұйрықты шамаларын келгенше орындаңдар дейді. Бұйрық деген нәрсе бар ғой. Бұйрық шама келгенше орындалады, бірақ тыйымшы, тыйымды шама келгенше емес толық тоқта дейді. Мысалы, бұны қалай түсінеміз? Біздің бұйрыққа шамамыздың қалай жетеді? Намаз оқа шама жетеді, ораза ұстаған шама жетеді, бірақ зекет беруге шама жетпейді, бірақ бұйрық қой енді. Оны орындамасақ болады. Енді қараңыз, бұйрықтарды шама келгенше орында, ал тыйымдардан толық тыйыл дейді, мынандай нәрсе болмайды дейді. Арақ ішпеуге шамам жетпей жатыр қазір. Ұрлық жасамауға шамам жетпей жатыр қазір. Бірақ не деп айтуға болады? Зекет беруге қазір шама жетпей жатыр деп айтуға болады. Бұйрықты шама келгенше. Ал тыйымды қалай? Толық. Зина жасамауға шамам жетпей жатыр деген нәрсе болмайды. Одан толық тоқтайсың. Одан кейін харам нәрселерден тоқтау деген нәрсе, харам нәрсе болатын болса, одан бірден тоқтау. Мысалы, әшейін бір қарапайым нәрсе бар да, қарапайым болғанда да өте қарапайым. Енді оған қатты күш керек жоқ. Мысалы, кіндік пен тізенің арасы не болады? Әурет болады. Оған қарау да харам, көрсету де харам. Енді мен бұны тура осыны айтып атқан себебім,
әркімге бір соқтыға беретін жігіттер бар да бүйтіп, ол болмайды, ол болмайды, мынандай үйтпеу керек, мынандай үйтпеу керек деген бір жігітті бір күн бассейнде көріп қалсам, жалаңаш жүр да былайша. Ондай нәрсе болмайды. Енді шама келеді ғой, мысалы, ол шамам кемейді деп, ондай бағана кіндікті жабатындай не жоқ? Шама жоқ дейтін нәрсе жоқ қой енді. Бір трихон кесіп тастасаң да мысалы. Сондықтан шама келгенше орындау деген нәрсе ол бұйрықтарға айтылады. Ал харам нәрседен толық тыйылу керек дейді. Одан мынандай бір әдемі сөз айтады. Уәля тухалит илля ақилан ва тақиян. Араласпа дейді адамдармен, тек қана ақылы барлармен және тақуалармен аралас дейді. Но, араласу деген бар ғой, адаммен араласу. Тек қана ақылы барлармен және де тақуалармен аралас дейді. Уәля тужалис илля алиман басиран. Ешкіммен бірге отырма дейді. Тек қана ғалымдармен, парасатты адамдармен отыр дейді. Егер де парасатсыз, надан адамдармен отыратын болсаң, әңгіменің дәмі кетеді бір күні. Әңгіменің дәмі кетеді. Одан кейін бірінші күні сен андай бір әдемі сөздер айтуың мүмкін, бір күн қарасаң, соларын деңгейіне түсіп кеткен боласың да, әңгіменің тізе шығып кеткен әңгімелерді айтатын, ана бір болмайтын бір приколдар кететін болады. Мынандай нәрсе бар. Прикол, әзіл деген нәрсе қалай болады деген кезде, әзіл деген нәрсе 10 адам отырса, оны да күлу керек дейді. Сол кезде әзіл деп айтылады дейді. Ал егер де әзіл деп 10 адамға әзіл айтқан кезіңде 9-ы күлді де, ауна батыра не жерде. Бірақ біреуінің көңілі қап кететін болса, ол сенікі әзіл емес дейді ол. Әзіл деген қандай болады? Ешкімнің көңіліне тимейтін, барлығы күледі. Әзіл. Ешкімнің көңіліне тиген жоқ, ешкімнің намысына тиген жоқ. Ал егер де бағанада бір әзілді айттық, 9-ын домалаттық та, бірақ біреуінің көңілі қап кететін болса, біреу ренжіп қалатын болса, ол әзіл емес дейді. Енді ана бағанада ортада отыратын болсақ не болады дейді? Бір күні біз де сондай әңгіме айтатын боламыз. Сол үшін отыратын болсаң, ғалыммен және парасатты адамдармен отыр дейді. Араласатын болсаң, ақылдылармен, тақуалармен аралас дейді. Мынандай бір Мәбділ Қарағат деген бір кітап бар. Ішінде қысқа-қысқа бір оқиғалар айтады. Сол жерде аю мен адам дос болыпты деген бір ертек сияқты бір әңгіме бар енді. Сол жерде аю мен адам дос болып жүреді де. Сөйтіп бір күні аю оны қорғап жүреді. Үнемі қорғап жүреді. Бағанадай бір зияндар келетін болса қорғайды. Бағана бір жыртқыш келе жатса адамды қорғайды. Бірақ бәрде не жоқ аюдың? Ақылы жоқ. Сөйтті бір күні адам досы ұйықтап жатқан кезде аю қасында охранник болып отырады ғой бүйтіп. Бетіне шыбын қонса ұшырып қойыпты, анаған зиян бермесін деп. Сөйтіп қараса бір шыбын келіп қонады, ұшырып жібереді. Шыбын айналып келіп қонады, ұшырып жібереді. Кім ұшырып жатыр? Аю ұшырып жатыр. Адам ұйықтап жатыр. Ұшырып жібереді, ұшырып жібереді, қайттан айналып келіп қонады. Бір кезде қазір мен бұл шыбынға көрсетейін дейді, бір тасты алады ғой бүйтіп. Қазір қонған кезде ана шыбынды өлтіремін дейді ғой. Сөйтіп шыбын қонған кезде бетіне бас жібереді оны, тасты. Сөйтіп шыбын да өлді, ана досы да өлді дейді. Сол жерде бұл бағанағы осы оқиғаның астында айтады. Қанша жерін адал болса да, ақымақпен дос болма дейді. Ақымақпен дос болма, ол ақымақ саған пайда келтіремін деп отырған кезде зиян беріп қояды дейді. Сол үшін жерге қарасаңыз, араласатын болсаң кіммен аралас дейді? Ақыл болсын дейді оның. Және тақуа Алладан қорқатын болсын дейді. Егер Алладан қорықпайтын болса, немесе ақылсыз болатын болса, ол бір күні пайда келтіремін деп зиян береді. Қорқудың қажеті жоқ, ойбай, ешкіммен араласамай қаламын деген. Араласатын адам табылады ғой өзі. Керек болатын болса, бір күні басына бір шыбық деген кезде, бұтақ демей ақ қойсын бір. Шыбық деген кезде өзі іздеп келетін болады ғой. Сол үшін бағанадай ойбай, ешкіммен араласамай қаламын, үйтіп қаламын, бүйтіп қаламын, жалғыз қалып кетемін деп қорықпау керек. Жоқ, араласу керек, бірақ араласатын адамдар кімдер болу керек? Ақыл болу керек және тақуа болу керек. Уақады суйле Наби саллаллаху алейхи ва саллям, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан адамдар сұрады дейді. Айю джуласаина хайрун. Ең хайырлы отырыс ана адамдар кімдер деген кезде, кіммен бірге отырайын, кімдердің қасында отырайын деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бүйтіп айтты дейді. Мән зәккаракум биллахи руйятуху. Оны көрген кезінде Алланы еске алатын адаммен бірге отыр дейді бір жерде.
Ана адамды көресің, кім еске келеді? Алла, мешіт, умра, мысалы. Умрада бірге болғансың мысалы. Мысалы, умрада бірге болғансың, кетіп қалғансың, ал көрген кезде бірден не келеді оның ойына? Умра келеді ғой. Енді оны көрген кезде Алланы еске салатын адаммен бірге отыр дейді. Одан мына жерде шарықтарын айтады да, сөзді бітіріп қоя салайық, иншалла. Ва зада фи илмикум мантиқуху, сөйлеген кезде сенің іліміңді арттыратын болсын дейді. Қараңыз, ана бірге отыратын адамдардың шартын айтып отыр. Кіммен бірге отырайын деген кезде не дейді? Бірінші, ол адамды көрген кезде Алла еске түсетін болсын. Екінші, ол адамның сөйлеген кезде сенің іліміңді арттыратын болсын. Вазаккарахум бил ахирати амалуху, ал егер ол амал жасайтын болса, оның амалы ахиретте еске түсіретін болсын дейді. Үш түрлі жағдай. Көрдіңіздер ме? Кіммен бірге отырайын? Қайталап айтайын. Пайғамбарымыздан сұрады. Е, Алланың елшісі, кіммен бірге отырсам болады деп еді. Оны көрген кезде Алла еске түсетін адам болсын, сенімен бірге отыратын адам. Сондайлармен бірге отыр. Екінші, ол сөйлеген кезде сенің іліміңді арттыратын болсын. Үшінші, ол бір амал жасаған кезде саған ахиретте еске түсіретін болсын дейді. Ал егер де онымен бірге отырған кезіңде баяғы қуып жүрген кезің еске түсіп кететін болса, онымен кездескен кезде бір күнәлі істер еске түсіп кететін болса, онымен кездескен кезде баяғыда бірге бір жерге барғастар, о жақтарда сол еске түсіп кететін болса, олардан барынша не болды дейді? Жаман жерлер еске түсіп кететін болса, одан аулақ бол деген сөз ғой. Сөйдеді да, мына жерде мен қазір мен 2-3 бет секіріп кеттім ғой. Осы сөздерге байланысты керемет бір оқиғаларды айтады енді. Пайғамбарымызды саллаллаху алейхи ва саллям сахабалар көрген кезде дейді, бірден барлығы ахирет, Алла, барлығы еске түседі дейді ғой. Пайғамбарымызды көрген кезде, өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның түрінің өзі не болды? Адамдар келіп те түрін көріп, мынау түр өтірік айтатын түр емес деген ғой. Иман келтірген кезде не деп айтқан? Мынау түр өтірік айтатын түр емес дейді. Ал қазір біздің тұрғандай болып тұрады. Шотам алдап кететін сияқты деп тұрасың мысалы. Ал пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям түрі иман келтіріп жіберген ғой, әшін түріне қарап. Ал табиіндер дейді, сахабалардың түрін көріп сөйтіп айтқан дейді. Мынау түрлер өтірік айтатын түр емес, яғни мынау адамдармен бірге отыру керек. Тек қана не еске түседі дейді оларды көрген кезде, жақсы нәрселер еске түсетін еді дейді. Енді Харис Абдул Фатта Абу Ғудда бүйтіп айтады. Бұндай адамдар алғашқы ғасырлар бар ғой бағана, сахабалардың дәуірі, табиіндердің дәуірі, таба табиіндердің дәуірі сол замандарда өте көп еді дейді. Солардың бір-екеуін сендерге айтып берейін дейді ғой. Ахмад бин Хамбал деген төрт мәзхаптың құрушысының төртіншісі кім еді? Ахмад бин Хамбал. Сол Ахмад бин Хамбалдың сабағына адамдар қатысады екен. Кана яджитамиу фи мәджлиси Ахмад бин Хамбал зухаун аля хамсати алафин ау язидун. Ахмад бин Хамбалдың сабағына дейді 5000-ға жуық адам қатысатын еді дейді. 5000-ға жуық адам қатысатын еді дейді. Микрофон жоқ қой кезде. Бірақ 5000 адам қатысады дейді. Немесе әу язидун, немесе одан да көп дейді. Ақаллу мин хамси миятин яктубун. Ал олардың 500-і жазып отыратын еді дейді. 500-дейі жазып отыратын еді дейді. 5000 адам қатысады, 500-дейі не істеп отырады? Жазып отырады. Демек 500-і шәкірттері болған ғой былайша айтқан кезде. Жазып жүреді да енді. Ол бақуына, анау сонда 4500 адам не үшін олар олар? Ол бақуына етааламуна минху хуснал адаб ва хуснас самт. Ахмад бин Хамбалдың әдебіне қарап қызығып отырып қайтады екен ғой шын. 4500 адам. Ана қарасаңшы, отырсаң кімдермен бірге отыр деген сөзге кетіп еді бағана? Отырсаң ғалымдармен бірге отыр деп еді ғой. Енді ол бағана 4500 адам келіп отырады екен ғой шын. Осылардан бір нәрсе жұқса екен әйтеуір деп та. Ғалым емес олар, кәдімгі халық тұрғындар. Бірақ 500-і не істеп отырады? Жазып отырады. Енді мына жерде тағы да бір айтады, Ахмад бин Сүлейман ан-Наджад. Бұл Әбу Бәкір бин Әл-Мутавваи деген адамнан естідім дейді. Ол Әбу Бәкір Әл-Мутавваи деген адам Ахмад бин Хамбалдың сабағына
12 жыл үздіксіз барып жүрген екен. 12 жыл. Он екі жыл үздіксіз барып жүргенде, ол Мүснәт деген, Ахмед бин Хамбал Мүснәт деген кітабы болған. На 9 хадис кітабы болатын болса, соның сол 9-ның біреуі осы Әл-Мүснәт деген кітабы. Ол өзінің шәкірттеріне сол Мүснәт кітабын оқып беріп отыратын еді дейді. Фама катафту минху хадисан вахидан. Сол 12 жыл қатысқан адам айтады ғой. Сол 12 жыл қатысып жүріп, бірде-бір хадис жазбамаппын дейді ғой. 12 жыл не істеп жүрсің мұнда деген сөз ғой енді. 12 жыл не үшін барып жүрдің деген кезде ол бүйтіп айтады. Иннама кунту анзуру иля хадихи ва ахлақихи ва адабихи. Мен оның әдебіне, ахлағына, түріне қарап отыру үшін ғана баратын едім дейді ғой. Соның өзі мына жақ не береді екен оған? Андай заряд қой былайша айтқан кезде. Андай енді сынып бара жатқан кезінде адам мешке келген кезде реттеліп қалады ғой бүйтіп. Зарат жинап. Есін жинап алады. Одан сыртқа шыққаннан кейін қайтадан жылтырақ нәрселер көреді де қайтадан зарат өшеді. Қызыл жанат бір кезде. Қызыл жанатта бір кезде өшеді ғой. Өшкеннен кейін оны ана өшіп қалған телефон таппайсың ғой. Ал қосылып тұратын болса звондап болсын әйтеуір бүйтіп тауып алуға болады. Ал өшіп қалған телефон диванның астына қалып кетті ме, тап енді оны. Сол сияқты бір адамдар өшіп қалғанда өшіп қалған бағана зарат өшіп қалған енді оны таппайсың. Мешіттің айналасын таппайсың оны. Оны қай жерден тауып аласың? Бір мусордың арасынан тауып алуың мүмкін. Өйткені соншалықты заряд өшіп кеткенде енді. Сонда жерді қарасаңшы, әшін 12 жыл бойы, қарасаңшы, бұлар енді бәлкім ол саудагер ма? Ел басқа іспен айналысады ма? Бұл бірақ 12 жыл қалмаған ғой. Бұл әшін бір оқиға бұл. Одан кейін ар жағында енді басқа да оқиғалар келеді. Сон бір екеуін айтып жібере салайық иншалла. Хасан Басри рахимахулла туралы айтады ғой. Енді олар туралы мынандай әңгімелер бар да. Хасан Басри иза руйя зукира Аллах тааля. Хасан Басриді көрсең дейді. Бұны Ибн Сирин айтып береді да. Хасан Басриді көрсең бірден Алла еске түсетін адам еді дейді. Ал Хасан Басри туралы бүйтіп айтты дейді. Юнус бин Убайд соған бүйтіп айтқан ғой. Атарифу ахадан яамалу би амали Хасан аль-Басри. Хасан Басри сияқты амал жасайтын адам танисың ба деп сұраған ғой. Бір Хасан Басри сияқты бір амал жасайтын адам танисың ба деген кезде бүйтіп айтты дейді. Валлахи ла аарифу ахадан яқулу би қаулихи фа кайфа яамалу би амалихи. Мен Хасан Басри сияқты амал жасайтын адам былай тұрсын. Хасан Басри сияқты сөйлейтін адамды танымаймын деп айтты дейді ғой. Ол сияқты сөйлей алмайды да дейді. Амалын жасамақ түгілі ол Хасан Басри сияқты сөйлейтін де адам танымаймын дейді. Хасан Басри дейді, оны сипаттап береді да бүйтіп айтады. Кана иза ақбала фа каанна ақбала мин дафнин хамимихи. Жүріп келе жатқан кезінде дейді. Ең жақын адамын жерлеп келе жатқан адамның жүрісі сияқты дейді. Сонда ыржаң тыржаң деген әңгімесі жоқ дейді да бұның. Жақын адам жерлеп келе жатқан адам қалай келе жатады? Бір қалыппен басын иген халде келе жатады ғой. Хасан Басридің жүріп келе жатқандығын алдынан көретін болсаң, сондай бір сезімде боласың дейді. Ва айда жаласа, ал егер бір жерде отырғанын көретін болсаң, фака аннаху умира би дарби унуқихи, өлім жазасына кесілген адам сияқты отырады дейді. Ана өлім жазасына кесілген адам қалай отырады бір жерде отыратын болса? Өлім жазасына кесіліп қойған күтіп отыр енді. Қалай отырады? Соны Хасан Басри солай отыратын еді дейді. Ойда зукиратин нар ал егер де Хасан Басридің қасында тозақ туралы бір нәрсе айтылып қалатын болса, фака аннаха лам тухлақ илля лаху, тозақ тек қана Хасан Басри үшін жаратылды деген сезімде болатын еді дейді ғой. Ана мысалы тозақ айтылған кезде бізге біреулер елестіп кетеді ғой бұны. Кәпірлердікі, анау, бізге хат жоқ сияқты. Ал тозақ туралы әңгіме айтылса, Хасан Басридің ойына мынандай нәрсе келеді екен. Алла Тағала тозақты Хасан үшін жаратты деген ой келеді екен. Ана, мен ақ түсіп кетемін ба деген сияқты да. Сондай бір қорқыныштары бар еді дейді. Иншалла бұл өте көпті бұндай оқиғаларды. Иншалла біз келесі жолы осы жерден бұны жалғастырамыз. Бағанадай
олардың халдері қандай еді деген кезде, кәдімгі сахабалардың, табиіндердің халдері қандай жағдайға дейін түсіп кеткендігін оны иншалла келесі жолдары айтамыз. Мына жерде бір 12 түрлі оқиға айтқан екен да, 12 түрлі. Біз енді 12-сін бәрін айтпаймыз. Қазір біреуін айттық қой. Енді арасынан теріп-теріп бағанағы әсерлерін айтамыз да, барлық әсерлі ғой, бірақ арасынан теріп айтамыз иншалла келесі жолы. Қазірше біз осы жерде қалайық. Естен шығып кетеді да бүйтіп. Ал сол үйге барған кезде шын бір он телефонға да жазып алуға болады бүйтіп. Телефонға жазып алып, мынандай нәрсе айтылып еді ғой деген деп қараған кезде ана еске түседі. Сөйтіп бір рет болса да амал жасауға болады ғой енді. Енді өмір бойы сүйіп тақуа болып кетсек жақсы, бірақ бір рет жасауға болады ғой бүйтіп. Анау біздің ұстазымыз бар еді. Бір нәрсені еститін болса, мысалы біреуге дұға қып қойшы десең, болды деп қояды ғой. Негізі сол жерде дұға жасап жіберу керек енді. Өткенде бір жігіт бүйтеді. Дұға жасап қойыңдар, мен үйленіп жатырмын деп еді. Бірден дұға жасап отыр да. Қазір болды дұға жасайын деп кететін болсаң, ұмытып кетесің оны дейді. Сол сияқты ана амал жасау, мынаған амал жасау керек деген кезде, соны бір рет, ең болмаған бір рет қой енді, ары қарай ұмытып кетуіңіз мүмкін, бір рет жасап қой керек. Ана ұстазымыз бүйтіп айтады да. Мына жерде уағыз айтып жатқан кезде, мына аттахият отырысы бар мынандай. Солай отыру керек дейді да. Тоқтаңдар, мен бұны сендерге көрсетейін деді да бүйтіп. Аттахият отырып, ең болмағанда дейді, басын осылай бастау керек дейді ғой. Одан кейін ары қарай бүйтіп аяқ ұйыған кезде бүйтіп кете береді ғой. Бірақ басын сөйтіп бастау керек дейді. Сонда бір рет болсын амал жасау керек дейді. Сонда мынау нәрселердің барлығын айтып жатқан кезде, мә, енді олар деп баяғыларға бүйтіп қарай берудің қажеті жоқ. Мен олар енді сондай болған ғой, біз қайда ондай болу деген нәрсе болмайды. Әшін бір рет, әшін бір рет бір жасап қоя салайын деп ұмытпай тұрған кезде да. Ал кейін жасамай кетсеңіз проблема жоқ қой, енді басқа да амал жасап жүрген шығарсыз. Бірақ мына естіген нәрсені осыған бір рет әшін амал жасайын деген нәрсе істеп қою керек қой. Мысалы, әшін тахажуд туралы естіп қалдыңыз. Күніге тұра алмайсыз, біліп тұрсыз. Сол естіген кезіңізде бір жасап қойсаңызшы, бір рет әшін, бір рет. Одан кейін күніге садақа беру мүмкін емес. Бір садақа туралы естіп әсерленіп қалсаңыз, сол кезде әшін бір рет, бірақ рет әшін. Көп болып кетеді. Бір рет әшін, бір реттен жасап жүретін болсақ, мына нәрселерді де түртіп алып, мен осыған амал жасаймын деп әрекет жасасаңыз, Алла Тағала сол амал жасайтын бір нәрсенің жеңілдігін береді ғой иншалла. Алла разы болсын. Келесі жолы иншалла біз қай жерден бастаймыз? Бір реттен бастамаймыз. Оны көрген кезде, бана кіммен отырайын дегеніңіз, оны көрген кезде Алланы еске салатын, сөйлеп қалса сенің іліміңді арттырып жіберетін, амал жасап қалса ақыретті еске салып жіберетін адаммен бірге отыр деді ғой. Осыған байланысты көрген кезде Алланы еске салып жіберетін адамдардың мысалдарын айтамыз иншалла. Субханакаллахумма бихамдик ашхаду ан ла илаха илля анта астагфируку ва атубу илайк бирахматика я архамар рахим.